Ой. Қанша теңге? 1,5. Баллончик алып жатырмыз. Айгүл өзіне баллончик алды, осындай қолға киетін. Мен мына қалай киеді? Оны бүйтесіз, қазір соған кішкене қолыңыз сулы. Мынадай баллончиктер бар екен, кит қой мынау прям ше. Үстіне жатасың ба деп жатырмын да, мынаған қалай шомыласың? Міне, мынадай түрлері, дельфин түрлері бар екен да. Мынау. Мынау фонтанның ішінде ұзын ұзын жылан балықтар ау деймін. Осындайлар жүр ғой. Басында байқамадым, шошып кеттім ғой жыбырлаған кезде. Мәссаған. Фонтанның тура ортасында осындай күнбағыс тұр да. И фонтан болып тұр осыдан. Су шығып. Әдемі ойластырған, иә? Міне, мынадай ғой. Тапчан жалдадық. Біз ең шетінде бір 3 тапчан ғана бос қалыпты, осыны алдық. Осы жақта отыратын боламыз. Город Тараз, аквапарк Зербулак. Друзья, почему у вас тишина? Давайте, дайте, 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 дайте шума! Мынау бірінші мына жақтағы менің жігітім, бірінші менің жігітім, одан кейін Ұлан, Дәулет деген достарымыз. Кім бірінші жетер екен? Жарысып жатыр. О, менің жігітім бірінші жетті. Обратно. Қайсар, Қайсар. Жанында Ұланның қызы тұр. Папа, папа деп жақтасып жатыр ғой. Қайсар, Қайсар. Ура! Медико, сен папаң жеңіліп қалды. Қақта папаң, а, ана жақта тұр ма?